Көршілес Ресейде өндірілетін сфералық подшипниктер енді өзіміздегі Ақмола облысының Степногор қаласындағы зауытта өндіріледі. Жаңа жоба кәсіпкерлікті қолдау картасы аясында жүзеге асқан. Осылайша бүгінге дейін 127502 дана жаңа үлгідегі мойын тректер шығарылған. Қазір зауытта 2000 адам еңбек етеді. Өндіріс көлемінің артуына байланысты алдағы уақытта мұнда тағы да жұмысшылар алынбақ. Аймақта жұмыс сапарымен жүрген мәжіліс депутаттары өндіріс ошағының цехтарын аралап, еңбеккерлермен кездесті. Очень много людей. Жұмысшылар бізден еңбек кодексіндегі жаңа өзгерістер жайлы көп сұрады. Ал біз оның жарқын көрінісін осы зауыттан байқадық. Себебі мұнда жұмысшыларға жақсы жағдайлар жасалған. Депутаттар әрдайым қабылданған заңдардың қалай жүзеге асып жатқанына сараптама жасап отырады. Мәселен, осы жаңа еңбек кодексі жұмыс беруші мен еңбеккерлер арасындағы көптеген мәселелердің шешімін табуға көмектесті.